Ассалаумағалейкум, қалайсыздар достар? Бүгін осындай логотипті Pinterest'тен көріп қалдым. Осыны жасап үйренеміз бүгін. Бұны жасау үшін шетке қойып қоямыз. Кішірейтіп қойып. И осылай линия қойып аламыз. И осылай қойып қоямыз. Ctrl-дан да басып тұрамыз. Ctrl-G. Ctrl-G дейміз де бәрін. Ctrl-S, Ctrl-F дейміз де айналдырамыз. Бәрін белгілеп аламыз. И осы инструмент таңдаймыз. Осылай логотипті жасай береміз. Осылай көшіріп шығамыз. Енді осы инструментті аламыз. Бәрін белгілеп аламыз. Ctrl-S дейміз де. Бәрін өшіп тастаймыз. Осылай қойып қоямыз. Центрге қойып жібереміз. Цветін пипеткамен таңдай саламыз, аппақ қылып. И артқы фонын қап-қараға жібереміз. Тоже пипеткамен артына жібереміз. Болды. Мінекей достар, осымен логотип жұмысымыз дайын болды. Сіздерге пайдалы болса, лайк басып тіркелуді ұмытпаймыз. Төменде Instagram, TikTok парақшам бар. Сол жерге маған жазсаңыз болады, Instagramға. Логотип жасау ақылды болады. Жақсы сау болыңыздар.